Қайырлы күн. Қазақстан бүгінде көктуын желбіреткен тәуелсіз ел. Көптен күткен арманымызды мәңгілік елге айналдыру үшін алдымен өскелең ұрпаққа қоршаған ортадан бастап, отанды сыйлайтындай дұрыс тәрбие бере білуіміз керек. Ал тәрбиенің түп тамыры рухани адамгершілік құндылықтарда жатыр. Балалар, үйге берілген тапсырманы кім айтады? Не берілді үйге? Айта ғой. Үйге берілген тапсырма табиғатты қорғау. Эссе жазып келу. Еліміздің бірінші ханымы Сара Алпыс қызының өзін-өзі тану жобасы балалардың шығармашылығын арттырып, олардың жүрек түбінде жатқан ойларын танып білуге бағытталған. Әрине, жақсыны ойлап, әдемі жазуы да маңызды іс. Табиғат бізге су, ауа береді. Табиғат біздің өміріміз. Біз табиғатты аялау керекпіз. Гүлдер жайқалып өсу үшін біз гүлді суарып қоюымыз керек. Жазды күні далада күн ыстық болып, күннің көзі шығып, гүлдер әдемі болып өсіп тұрады. Қалада жерге төсегім төсемей, гүлдер әр жерге қойып қойса болады. Гүлдердің иісі түрі де өте әдемі болады. Біздің өміріміз. Біз табиғаттан көп нәрсені аламыз. Өмірге келген әр адам бір ағаш отырғызуы керек. Ағашты жылуға, гүлді жылуға болмайды. Адам өмірінде жақсы өмір сүру үшін әр адам ағаш, гүл отырғызуы керек. Орманда өрт болмауы керек. Орманға күзет қою керек. Табиғат тіршілік көзі. Аяулы табиғатсыз өмір сүру мүмкін емес еді. Жыл мезгілдердің өзгеруі де табиғатты одан әрі әсерлейді. Әр жыл мезгілі әртүрлі. Төрт жыл мезгілінде бізге төрт түрлі ғажайып күйін сыйлайды. Таудан сарқырап аққан бұлақ, оттай жанған жануарларды көрудің өзі керемет емес пе? Бабақшада өскен жеміс жидектерінің иісі мұрын жарады. Жайқалып өскен түрлі гүлдер көздің жауын алады. Табиғатты қорғау, табиғатты аялау әр адамның міндеті. Үлкен кіші әрдайым оны таза ұстап, құрмет тұту қажет. Оның бізге қаншалықты қажет еткені баршамызға мәлім. Табиғат біздің анамыз, досымыз және сырласымыз. Біз табиғаттан жаратылғанбыз. Мысалыға, су мен гүлді алайық. Су бізге біздің өмірімізді сақтайды. Адам сусыз өмір сүре алмайды. Адамның 75% су. Гүл, гүл адамның көркі. Гүл біз сияқты адамға ұқсайды. Гүлге су құйсаң, ол әдемі болып өседі. Ал гүлге су құймасаң, ол солып қалады. Біз егер су ішпесек, біз ауырып қалуымыз мүмкін. Сол үшін суды босқа кетірмей, гүлді аялап табиғатты қорғайық. Барлықтарыңызда табиғатты қорғауымыз тақырыбында естен жақсы жазыпсыздар. Міне бүгінгі тақырыбымыз олай болатын мысалы табиғатқа қамқорлық. Астана қаласы нөмірі 7-ші Ғали Орманов атындағы мектеп гимназиясының оқушылары өзін-өзі тану пәнін асыға күтетіндерін жеткізді. Ол құптарлық іс. Себебі бұл пәннің болашақ ұрпаққа берері мол дейді мектеп басшысы. Өзін-өзі тану пәні, мен айтар едім, басты тәрбиенің бастауы деп. Өйткені мысалға математика, қазақ тілі негізгі пәндерді алатын болсақ, пәнді меңгерсе оқушы, өзін-өзі тану пәні бойынша оқушылардың бойында рухани байлық, мейірімділік, жан-жақты, өмірге деген көзқарас, тәрбие, бір-бірінің жаңағы оқушының жүрегінің үнін естуге, мұғаліммен тіпті оқушы арасында қарым-қатынаста сабақтың осы өзін-өзі тану сабағының өзі, мынау бірден сабақтың өзінде баланы біз жан-жақты рухани тәрбие беруді өте маңызы зор пән десек болады. Балалар, қамқорлық деген сөздің өзін көрекші қалай түсінеміз? Адам бойында қасиет, қамқорлық. Кім айтады? Айта ғой. Адамның бір-біріне көмектесуі. Жақсы, ал айта ғой. Адамның бір-бірін аялауы. Жақсы, қамқорлық, айта ғой. Бір-біріне пана болуы. Жақсы, қамқорлық. Ағаларды, інілерді, әпкелерді әпештеу. Жақын адамдары күту, оларға көмектесу және де оларды бағу. Жақсы. Қамқорлық дегеніміз және де ол бір-бірін құрметтеу, сыйлау. Өзі ұстану пәні сыйластыққа, мейірімділікке тату болуға үйрететін пән. Маған өзі ұстану пәні ұнайды. Бұнда өзі ұстану пәнінде оқушылар өз ойларын айтып, пікір таластырады. Біз дана халықтарының дана сөздердің мәнін ұғынып,
аңыз әңгімелер айтамыз. Маған өз үстінің пәні ұнағандықтан, мен өзіме жақсылық жаншуаға деген ғылыми жобаны қорғадым. Онда мен мейірімділікке үйрендім. Балалар, білесіздер ма, табиғатта қандай құбылыстар бар? Табиғаттағы өзгерістер. Атап беріңдерші, қандай құбылыстар білеміз біз? Күн күркіреп, найзағай шығып, өшерлі жаңбыр жауады. Жақсы. Құбылыстар өте көп. Мысалыға температура көтеріліп, аяз суық болады. Қыста аппақ қарлар жылт-жылт етіп жауады. Қыста қатты борандар соғады. Ал көктемде көбінесе көп жаңбырлар жауа береді. Балалар, табиғаттан біз адамның бойындағы қасиетке тән қандай салыстырмалы түрде айталасыздар? Табиғаттан қандай біз адам бойындағы қасиеттермен теңей аламыз? Көк майса ол адамның жұмсақ мінездігіне қарай салыстырмалы болады. Мен биік тауларда олай адамның мықтылығын, батылдығын салыстырмалы түрде айталамын. Жақсы. Мен ағашты адамның денсаулығымен теңестіремін. Қазақ халқы ежелден сөз қадырын білген, сөзге тоқтаған. Ұлтымыздың бір ауыз сөзі талай даудың түйінін шешіп, талай жанды аман алып қалған. Төле би, Әйтеке би, Қазыбек би сынды аузы дуалы азаматтар ақылы мен парасаттылығымен танылса, жиренше бөлтірік шешендер бір ауыз сөзімен есте қалды. Осындай ұрпақ тәрбиелеу үшін дәйек сөздің де алар орны бөлек. Балалар, тақтаға дәйек сөзге көңіл бөліңіздер. Біз ата-бабамыздан табиғатты мұраға, ал болашақ ұрпақтан қарызға алдық. Қалай түсінеміз балалар? Табиғатты қорғау ата-бабамыздан мұра деп сіздер өз жауапкершіліктеріңізді аласыздар ма? Біздің ата-бабаларымыз ұстаған табиғатты қорғап, көздің қарышымыздай баптап ұстау керекпіз. Жақсы. Еңбек сіңіріп, ұрпақ алдынан қарызымызды қайтарамыз. Мен өмірде қарыз алуды құптамаймын. Бұл қарыз, қарызды болады. Алған мен оны жақсылап қайтару деген бар, е? Қарыз алса болады. Жақсы көңіл күйде, рахметіңді айтып, е? Өкпелемей, сол кісіге міндетсінбей, алған қарызыңды қуанышпен, жақсылықпен, рахметіңді айтып қайтарғанды. Міне болады, соны айтып тұр. Ұрпақтан қарызға алсақ та біз не істеуіміз керек? Өз ата-бабамыздан алған табиғатты ұрпаққа сол қалпында сақтап, аяла қабыс етуіміз керек. Мұғалім оқушыларды, тілшілер, қылқаламшылар, әртістер және табиғатқа тіл бітірушілер деген төрт топқа бөлді. Табиғатқа тіл бітірушілер. Өздеріңізге ұнаған кез келген табиғат құбылысын алып, сол құбылыстың сол табиғат атына сөйлейсіз бе? Түсінікті ғой. Қайда жұмысқа кірістік? Жақсы, тілшілер берілген мәтінге сұрақ балаларға берілген мәтінге сұрақ дайындайсыздар. Жақсылап жұмысқа кірісіңдер. Қағаз қаламдарыңызды алыңыздар да. Қылқаламшы тобы, сіздер осы мәтіндегі бала мен атасының арасындағы болған оқиғаны осы қағаз бетіне түсіріп, өз ойларыңызды суретке жеткізесіздер. Әртістер, сіздер мәтінді сахналап, өз қалауларыңызша бізге сахналап көрсетіп берсеңіздер. Баласы мен атасының кездескен кезіндегі әңгімесін үзінді. Түстері түгел сартартқан, бояулары оңып жапырақ, түсуге тақап бұтақтан, тұрмекен сірі, қалтырап. Ағашта бірақ көп белгі, тұрғандай сеніп күшіне, келесі жылдың көктерін қымтаған түгел ішіне. Қараймын кенет өмірге, қаулаған жылда жасарып, қоямын түйіп көңілге. Өренді қоса, еске алып деп, Ғали Ормановта табиғат суреттері арқылы өмірді жырлады. Байқасаңыз, осындай тапсырмалары арқылы оқушылардың әрбір салаға икемін біліп, оның қызығушылығын тануға болады. Міне балам, мынау менің туу өскен жерім. Бұл жерде аруанам толғатып дүниеге әкелген. Көктемнің құлпыра жайнаған әсем көрінісін көрген Ғалымбек, бұл не деген, менің ата жұртым не деген әдемі деп ойлады ол. Келесі топ, табиғатқа тіл бітірушілер тобына берейік балалар. Табиғаттан тіл тыңдаймыз. Мен сумын. Табиғаттың таза болуын, адамдардың таза, көңілді болуын, өсімдіктердің су ішіп жасы өсуін қалаймын.
Және де, мені ластамаңдар. Үнемі бұлақтың көзін ашып, тазартып жүріңдер. Сусыз тіршілік жоқ. Мен ауамын. Мен адамдарға таза ауа беремін. Мен адамдарға денсаулық тілеймін. Адамдар мені ластамасын деп тілеймін. Мен табиғаттың таза болуын тілеймін. Менсіз тіршілік жоқ. Мен ағашпын. Тамырымды тереңнен аламын. Өз бұтақтарымен адамдарға сая боламын. Болашақта ағашты қорғаңдар. Ағаштардан норман пайда болады. Мен нәзік гүлмін. Маған су құйыңдар. Менің топырағымды ауыстырыңдар. Майыны баспап өсірсеңдер. Мен сіздерге сұлулыққа сыйлайын. Егер сіздер мені әрқашанда баптап өсірсеңіздер, мен сіздерге қуанша келемін. Мен күнмін, мен адамдарға жарық беремін. Мен болмасам, адамдар өмір сүре алмайды. Мені адамдар жақсы көреді. Мен күнде ғана боламын. Жазда көбінесе көп боламын. Мен жарық, жылуды беремін. Және мен нұрлымын. Жақсы, өте жақсы. Келесі тобымыз балалар, біздің тілшілерімізге сөз берейік. Кәне, тілшілер қандай сұрақ дайындады екен? Бексұлтан. Жол жүрсең, жоралғыңды сақта дегенді қалай түсінесіңдер? Жолда жүрсең, адамдарға қамқор болуға, өз айналаңдағы табиғатқа қамқор болады деп түсінемін. Нағыз кісі дегенді қалай түсінесіңдер? Мен нағыз кісі дегенді мейірімділік, қамқорлық, сыйластық деп ойлаймын. Мен нағыз адамды қолынан тек жақсылық жасайтын адамдарды, жүрегі таза адамдарды, тек жақсылық жасайтын адамдарды нағыз кісі деп ойлаймын. Келесі қыл қаламшылар тобына береміз. Атасының еккен ағашы 5 жылдан кейін осындай болады деп сенімдіміз. Өйткені атасының егіп берген ағашын кейінгі ұрпақ біз аялап өсіруіміз керек. Тыныштық сәтінен басталып, сергіту кезеңімен аяқталатын өзін өз тану пәні жалпы адамзаттық құндылықтардан құралады. Ақиқат, дұрыс әрекет ету, сүйіспеншілік, ішкі тыныштық, қиянат жасамау. Осы ұғымдарды бала жүрегіне жеткізу үшін білім беруде түрлі көрнекі құралдар пайдаланылады. Біз табиғатты қорғамыз керек біз. Біз әрқайсымыз кіші болсын, үлкен болсын, табиғатты қорғау біздің міндетіміз. Менің түсінгенім, біз табиғатты әрқашанда аялауымыз керек, құрметтеуіміз керек. Егер табиғат бізге көптеген өздерін сыйын берсе, бізде оларға аялап өсіруіміз керек. Табиғат әрқашанда бізге бақыт қуанша келеді. Табиғат біздің өміріміз болып келеді. Мен сенбілікте әкеммен бірге мектепке келіп, мектептің алдына тал ектім. Сөйтіп оған мен көп қараймын. Және де мен оны бағып өсіремін. Табиғатты бұзбау керек, қоқыс ештеңе лақтырмау керек. Сосын табиғаттың суына лас суларды құюға болмайды. Біз жазда отбасымызбен демалысқа шыққанда дала өзіміз тастаған қоқыстарды қайтадан жинап, гүлдерге су құямыз, ағаштарға да су құямыз. Біздің мектепте осы өзін өзі пәні бойынша 9 мұғалім жұмыс істейді. 5 мұғалім бірінші санаттағы мұғалім, 2 мұғалім жаңағы жоғарғы санаттағы мұғалім, және екеуі 12 санаттағы. Енді мектебіміз бізде 31 ұлт өкілінен тұрады оқушылардың. Осы 5 жыл 2010 жылдан бастап енгізілгеннен бері өзін өзі тану пәні. Бұл басқа пәндерге қарағанда, бұнда балалардың жаңағы дарынды балаларды ерекшелігін өздерінің анықтауға осы пәннің жаңа құдіреті кереметтесе болады. Сонан кейін мынау мінездері жуас балалардың ашылуына, жаңа айтып кеткендей, жүрегінің үнін, ішкі жан дүниесін түсінуге үлкен өзінің әсері зор десе болады осы пәннің. Қазіргі таңда экологияны қорғау, табиғатты сақтау мәселесі ғалам бойынша өзекті. Оған тек қамқорлық танытып, бала бойына осы асыл қасиеттерді сіңіргенде ғана біз бұл түйткілдерді шеше аламыз.